Европалық дипломатик World журналы тұтас бір номерін Қазақстан мен Европалық одақ қатынасының 30 жылдығына арнады. 102 беттен тұратын басылымның жаңа номері Брюссельде көпшілікке таныстырылды. Дипломатиялық әлем журналында президент Тоқаевтың былтыр Астанада Европалық кеңестің төрағасы Шарль Мишельмен кездесуі, Европалық одақтың сыртқы істер және қауіпсіздік саясаты жөніндегі жоғары өкілі Жозель Боррельдің Қазақстан жайлы сұхбаты және Рим папасы Францистің елордаға сапары туралы кеңінен жазылған. Шетелдік журналистер Қазақстандағы саяси әлеуметтік реформалар мен елге сырттан инвестиция тартуға басымдық берілгені туралы да кеңіне тоқталған. Сондай-ақ басылым беттерінде еліміздің көрікті жерлері жайлы мол мағлұмат келтірілген. Бұл журнал Еуропалық парламентке, Еуропалық комиссияға, барлық елшіліктер мен бизнес өкілдеріне шетелдерге таратылады. Қазіргідей қиын кезеңде Еуропа елдері ресурстарға, медалдарға зәру. Ал оның бәрі Қазақстанда бар. Осы журналда Қазақстан мен Еуроодақ қатынасының маңызды тұстарын жария етуге тырыстық. Геосаяси ахуалға байланысты қазір қос тарап үшін орталық дәлізді дамыту маңызды болып тұр. Еуропаға жасыл энергияға көшу үшін шикізат қажет. Басылымда осығанда тоқталдық. Елдеріңіздегі саяси жүйені демократияландыру, тамыр таныстықты жойып, жеке секторды дамыту барлығы ел халқының игілігі үшін жасалып жатқан өзгерістер.